Олы Жібек жолының мәдинеті және тұрмысы Астанада алғаш рет халықаралық фотокөрме өтті. Елімізде кітап қоры тағы бір оқулыққа артты. Жарық көрген жаңа туынды «Біз қазақстандықтар» деп аталады. Авторы Марат Төлбаев. Маңғаз Маңғыстау өлкесінде алғаш рет ұлт аспапты оркестрлер байқауы өтті. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар атанғандар кімдер өнер мерекесінің ерекшеліктері жөнінде бірер минуттардан соң баяндаймыз. Нәзік әрі жарқын дауыспен шығатын пернелі аспап. Бұл қазіргі фортепианоның бұрынғы атауы екенін білесіз бе? Астанада Қазақстан мен Қытай арасындағы дипломатиялық достықты нығайту науқаны басталып кетті. Солардың бірі Хассанат галереясында өткен фотокөрме. Шара ел тәуелсіздігінің және Қазақстан мен Қытай арасындағы дипломатиялық қатынастардың 25 жылдығы мен Ұлы Жібек жолы экономикалық бастамасының 3 жылдығына арналады. Фотографтар ислам мәдениетіндегі қарапайым өмірді, қарапайым адамдарды көрсеткен. Мұнда ислам мәдениетінің ішкі жан дүниесін көрсететін ең бірегей деген суреттер таңдап алынған. Оның ішінде қазақстандық фотографтардың да дүнгендердің тыныс тіршілігін түсірген еңбектері бар. Көрмеге Қазақстанмен қатар Қытай, Сауд Арабиясы, Вьетнам, Біріккен Араб Әмірлігі секілді ірі мемлекеттерден келген суреттер қойылды. Көшедегі сатушы, даладағы мейрамхана, бәліш наны, шөлдегі өмір атты туындылар Ұлы Жібек жолымен түйісетін елдердің сан қырлы әлемінен хабар береді. Қытайдан басталып Шығыс Түркістан Қашқар арқылы Жетісуға, содан Сырдарияны жағалап Арал маңынан әрі қарай батыс елдеріне өткен Ұлы Жібек жолының сол кездегі тыныс тіршілігімен таныстыру біздің, яғни ұйымдастырушылардың басты мақсаты. Шара ұйымдастырушылары Қазақстан дүнгендерінің қауымдастығы, Қытай Халық Республикасы, Ниндзя достық және мәдениет халықаралық ислам қауымдастығы, Қазақстан Республикасындағы Қытай Халық Республикасы елшілігі. Айта кетейік, шарада 200-ге жуық фотодан іріктелген 80 туынды таныстырылды. 21 желтоқсанда Назарбаев университетінде басталған көрме Хассанат фотогалереясына жалғасты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, енді барлық суреттер Ресей Федерациясына да көрсетілуі мүмкін. Сағыныш Назар, мәдениетке саяхат, Астанадан. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай Марат Төлбаевтың кітабы жарық көрді. Жаңа туындыда автордың сөзіне, әніне жазылған 50-ге жуық өлеңдері топтастырылған. Барлығы да патриоттық бағытта. Қарағандылық композитордың алғашқы меңгерген мамандығы музыка, кейін заңгерлік бағытқа бет бұрып өнерден алшақтап қалады. Бірақ бос уақытын шығармашылыққа арнайтын ол ойға оралған ноталарын қағаз бетіне жазып жүрді. Бүгінде бір топ жинаққа топтастырылған. Сол туындының тұсауы кесілді, көпшілікке таныстырылды. Өнерден қол үзуге болмайтынын түсіндім. Өмір өткен сайын өз өзіңе есеп бере бастайсың, өткенге көз жүгіртесің. Бұл бір өткенді еске түсіру деуге келетін болар. Мен өз елімнің патриотымын деп санаймын. Бар сүйіспеншілігімді әнге қосу арқылы өнерге қайта қадам бастым. Негізінен жастайымнан ән жазуға құмар болдым. Бүгінде сол арманым жүзеге асты. Бұл әндерді ешкім естімеген, себебі еш жерде шырқалмаған, әлі сиясы кеппеген шығармалар соңғы 4 жыл ішінде жазылған. Ән мағыналы болса, халықтың сұранысы жоғары болады. Осылайша ол сүйікті шығармалардың қатарына енеді. Сол үшін бар махаббатымды салдым. Ешқандай продюсерім демеушім жоқ. Барлығы да өз қаражатыммен жасалды. Автордың ендігі арманы туындыларының тыңдармандарын табу, өсіп келе жатқан ұрпақ бойына рух сыйлау. Марат Түлбаев ағамыздың бүгінгі өткен таныстырылымында мен түсінгенім, ол кісі нағыз Қазақстанның патриоты, себебі Қазақстанның басынан өткен бүкіл тарихи жылдарды әнге сүймелдеп бізге жеткізіп жатыр. Ол біз үшін үлкен тарих, біз үшін үлкен ол әдебиет болып есептелінеді, себебі біз сол әндерді тыңдау арқылы біз өзіміздің тарихымызды білеміз. Марат Төлбаев өз әндерінің орындаушыларын іздеуде, тіпті топ құруда ойында бар. Тек ән шырқауға ниет білдіретін әнші болса болғаны. Ел тәуелсіздігінің ширек ғасырлық мерекесі аясында ұйымдастырылған өнер бәсекесіне аймағымыздағы 7 ұлт аспапты оркестрлер қатысып бақтарын сынады. Олардың өнеріне елімізге белгілі мәдениет майталмандары қазылық етті. Байқауға қатысушы ұжымдардың барлығы да екі қала мен бес ауданның үкілеген үміткері. Араларында 29 жылдық тарихы бар, Түпқараған аудандық халық аспаптар оркестрі де бар. Ең жас оркестр 2007 жылы құрылған Мұнайлы ауданының ұжымы. Биылғы жыл тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай мына облыста көптеген мәдени шаралар, конкурстар, әртүрлі мақсаттағы байқаулар өтті. Соның бүгін жалғасы есебінде биылғы жылдың қорытынды байқауы ретінде мынау енді облыстық Ізбасар Шыртанұлы атындағы
облыстық ұлтаспаптар оркестрлерін байқауын өткізіп жатырмыз. Байқауға қатысушы оркестрлерге Естрай Шуағылының ақжармасын, Құлжар Ерназарылының ақшортақ күйін шетелдік сазан, Пол Мариенің мінуі шығармасын орындау міндеттелді. Сонымен қатар жеке әншілер оркестрдің сүйемелдеуімен Шолтаман Байсарыұлының талкеме әнін орындады. Талап қойылып атқан өте жоғары деңгейде, себебі мысалға алғаш рет мына көркем өнерпаздар оркестрі арасында Есір Айшуақылы атамыздың күйі бірінші рет орындалып жатыр. Енді ол өте қиын күй, оркестрге жалған. Соған қарамастан өнерпаздардың өзінің күш жігері орындап жатқан шеберлігі көңілге толарлықтай болып жатыр. Алуан алуан жүйрік бәрі әліне қарай шабады демекші жастардан құралған бейне аудандық ұлтаспаптар оркестрінің екпіні қазыларды таң қалдырып көрерменді тәнті етті. Облыстағы көркем өнер ұжымдарының өнердегі өрісін кеңейтіп, тынысын ашып, орындаушылық шеберліктерін шыңдауға бағытталған өнер бәйгесінің бас жүлдесімен 300 мың теңгені көпшіліктің көңілінен шыққан берекелі бейнеудің өнер ұжымы қанжығалады. Жүлделі бірінші орын Маңғыстау аудандық ұлтаспаптар оркестріне бұйырса, екінші орынға Ақтау қалалық Абай мәдени демалыс кешенінің ұлтаспаптар оркестрі лайық деп танылды. Үшінші орыннан Мұнайлы аудандық ұлтаспаптар оркестрі көрінді. Жанды дауыспен шынайы өнерге қолдау көрсеткен көрерменнің қошемет ықыласы да ерекше болды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, өнер бәсекесі ауқымын кеңейтіп, алдағы жылы республикалық деңгейде жалғасын таппақ. Венера Мерлан, Мәдениетке саяхат, Ақтаудан. Қазақ ұлттық өнер университетінің сахнасында фортепианалық шығармалардың жауқарлары орындалды. Өнерпаздың ең кішісі 8 жаста, оның өзі Астана опера театрында өнер көрсетіп үлгерген. Қазақ ұлттық өнер университетінің сахнасында ерекше кештер жиі болады. Шақыртылған қонақтардан бөлек мұнда ұстаздар да өнер көрсетеді. Ал бұл жолы фортепиано кафедрасының студенттері елорда көрермендеріне өз өнерлерін паш етті. Кештің көрігін қыздырған өнерпаздың бірі Темірлан Бейсенбай. Ол Бетховеннің сонатасын орындап, көпшіліктің қошеметіне бөленді. Дарынды фортепианошы осы өнер ордасының түлегі. Қазіргі таңда шетелде білімін жалғастыруда. Поступил туда на бакалавр. Үйде фортепиано болатын. Әпкем 1-2 шығарманы ойнап көрсеткен. Содан қызығушылығым оянды. Ата-анам 6 жасынан бастап осы музыкалық аспапты меңгеруге жетеледі. Қазіргі таңда мен Австрияның Зальцбург қаласында бакалавр дәрежесі бойынша білім алудамын. Конкурс ұйымдастырылды. Өз біліміммен оқуға түстім. 4 жыл сонда оқимын. Болашақта өз шығармашылығымды дамытуды қалаймын. Гастрольдік сапарлармен әлемді аралап шығуды армандаймын. Кеште әлем таныған композиторлардың белгілі туындылары орындалды. Әрбір шығарма өнерпаз деңгейіне қарай таңдалған. Өзіндік техникалық қиындығы да бар. Бұл музыкалар оқу бағдарламасында жоқ. Дегенмен дарындылар ғана меңгерген оны. Это не учебное произведение. Алтын қорға айналған ең танымал шығармаларды таңдадық. Әрине өнерпаздар әлемдік деңгейдегі пианистер сияқты туындыларды орындамауы мүмкін. Дегенмен баршасы сол деңгейге жетуге тырысады. Әрқайсының өз арманы бар, әрқайсының дарыны ерекше. Концерттің өтуіне университеттің ұстаздары мұрындық болды. Олар өз шәкірттерінің үлкен сахнада өнер көрсетуін қалайды. Ал студенттер болса, мұғалімнің еңбегін ақтауға бар күш жігерлерін салуда. Бүгінде президент стипендиясын жеңіп алған Камила Ахметова талай халықаралық байқауларда топ жарған. Фортепианодан мен өз мінезімді таптым деп айта аламын. Себебі пианистер олар көп оқыған адамдар болу керек. Күнде дайындалу ол қайсы бірдің қолынан келмейді. Осы еңбек қорлық, жалпы музыкаға деген махаббат осы фортепианодан басталды менде. Кеш тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналды. Көпшілік ұйып тыңдаған концерт көрерменнің көңілінен шықты. Өнерсүйер қауым барша өнерпаздар орындаған шығармаларын ыстық ықыласпен қабылдап, қошеметтерін аямады. Фортепианоны 1709 жылы итальяндық музыкант Кристофори ойлап тапты, содан бері сахна төрінен түспей келеді. Өткен 300 жыл ішінде пернелі музыкалық аспапты жанына сергеткен қаншама композитор болды. Олар осы фортепиано арқылы барша шығармаларын жұртқа паш етуде. Камила Мәулен, Мәдениетке саяхат, Астана.